Шағын ауданға тұрғындар қоныстанғалы бірнеше жыл өтті. Осы уақыт ішінде азық-түлік сатып алуға байланысты қолайсыздықтар ерекше байқалып келеді. Тұрғындар мұнда орналасқан жалғыз дүкеннің қарағайлының күнделікті өсіп келе жатқан халқының қажеттіліктерін қанағаттандыра алмайтындығын айтады. Қыстыгүні мысалы балаларменен біз қоса жарысып жүреміз, магазинге барамыз деп. Мына жердегі магазинде өз биттей ғана магазин, ішінде өз сонда кереметтей алатын ештеңе жоқ өз мына жерде магазин. Біз анау қыстыгүні қиын сабақ басталған кезде туыр өріп қалыздаймыз таптал. Апта өзінің ішінде балалар әбеттің кезінде сабақтан шығады, кешке қарай тағы сабақтан шығады. Қиын арасында да енді. Бізге ең қиыны осы аптека мен магазиндер. Монша да керек. Осының бәріне ескерілмеген, соны біз білгіміз келеді. Осы үйлерді салғанда кереметтей көз тартарлық. Семейіміз қаласының бір ең бір көркем микрорайоны деп есептеуге болады. Қаншама жастар өсіп келе жатыр, бала шаға өсіп келе жатыр. Солардың болашағына байланысты осы қарағайлы микроауданында жаңағы мәселелер неге шешілмеген. Дүкен міне енді қарағайлыда ар жақ кіре берісте бір дүкен бар, иә? Содан кейін келесісін ана жақты тағы да ашып қойды. Мына жерден қарасаңыз 1 километр жер болады, иә? Енді негізі қала салған кезде немере салу керек бірінші? Мектеп салу керек, детсад салу керек. Содан кейін неше түрлі развлекательный дейді, мына біреуі де жоқ. Қарағайлы шағын ауданының тұрғындарының сұрақтарына жергілікті билік өкілдері жауап берді. Абай облысының кәсіпкерлік және индустриялық-инновациялық даму басқармасының директоріне сәйкес, олар даму қорымен бірлесіп қамқор өңірлік бағдарламасын әзірлеген. Оның шеңберінде кәсіпкерлер дүкендер мен қоғамдық тамақтану орындарын ашу үшін 7% мөлшерлеме бойынша кредиттер рәсімдей алады. Бүгінде бағдарлама бойынша екі банк ынтымақтасып, бизнесмендерге айналым қаражатын толықтыруға 100 миллион тенгеге дейін қарыз береді. В городе Семей в июле прошлого года был реализован проект модернизации. Өткен жылдың шілде айында қаладағы бұрынғы Семлада жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ғимаратын Арман сауда үйі деген атаумен жаңғырту жобасы іске асырылды. Ауданы 3200 шаршы метр жерде қазіргі уақытта бала парк, балалар ойын сауық орталығы мен шағын маркет орналасқан. Онда азық-түлік тауарларының барлық ассортименті ұсынылған. Қарағайлыда қазірдің өзінде әлеуметтік-экономикалық даму аясында жұмыс істеп тұрған бір шағын маркет бар. Семей қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің ақпаратына қарағанда тұрғындардың сұранысына орай Мөлтек ауданда алдағы 3 жылда үлкен сауда үйін салу жоспарланып отыр. Сонымен қатар жолдың жиегінде орналасқан бірінші қабаттағы пәтер иелеріне үйлерін кәсіпкерлік орынға айналдыруға рұқсат етіледі. Мы можем разрешить собственникам. Біз пәтер иелеріне үйлерін коммерциялық үйжайға айналдыруға және жөндеуге рұқсат бере аламыз. Бірақ бұл жағдайға мемлекеттік қызмет шеңберінде өтініш беруші бірінші кезекте бізге жүгінуі керек. Екіншіден біз Қарағайлы шағын ауданының бірінші желісінің бірыңғай келбетін анықтау үшін пәтер иелерімен бірлесіп бірыңғай тұжырымдама әзірлеуіміз керек. Әзірге аумақ тұрғындары тарапынан пәтерлерін кәсіпкерлік нысанға қайта жабдықтауға белсенді өтініштер түспеген. Мне нужно, чтобы обратились непосредственно собственники квартир. Бірінші қабаттардағы пәтер иелері маған өтініш білдіру керек. Өтініш білдіру үшін мемлекеттік қызмет аясында пәтерді коммерциялық үйжайға айналдыру және қайта құру үшін жылжымайтын мүліктің иесі болу қажет. Қиындықтарға қарамастан Семей қаласының әкімдігі Қарағайлы шағын ауданының инфрақұрылымын жақсарту үшін бар мүмкіндіктерін қарастыруда. Алдағы уақытта тұрғындардың талабы қаралып, оң шешімі табылмақ. Ақбота Биахмет, Асел Айдар, Анатолий Тернов, Нұрлан Оразалин, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.